Қарғалауында өңір башысы бейбітшілік көшесінің бойындағы жаңа көпірдің құрылысы мен Сатпаев көшесіндегі көпірдің қалпына келтірілуін қарап шықты. Бұл жұмыстар Песчанка өзенінің су тасқыны кезінде арнасынан асып, тұрғындарға қолайсыздық туғызуына байланысты жасалып жатыр. Қала басшылығы келешекте Ақтөбе теңізін Песчанка өзеніне құюды жоспарлап отыр. Бұл өз кезегінде облыс орталығының экологиясына оң әсерін тигізбек. Жұмысты 2018 жылдың бірінші жартыжылдығында аяқтау жоспарланған. Сонымен қатар облыс әкімі Айбалет Баубақша ұжымындағы су ағызатын құбырлар мен екі көпірдің өткелінің құрылысын тексерді. Мынаның екі жағында адамдар жүретін. Бар, екі жағынан да. Былай да, былай да. Жақсы мұз болады. Бұл екі параллел тіптен мұз болды ғой. Құлайын деп тұр. Бағасы қанша? 90 миллионов. Жоқ. 96. Әрі қарай Бердібек Сапарбаев сүт зауыты ауданындағы 600 орындық жаңа мектеп тұрғызып жатқан жерде болды. Мектептің жалпы аумағы 10 мың шаршы метрді құрайды. Заманауи ғимаратта спорт, акциялы, профильді кабинеттер, асхана, кітапхана мен тағы да басқа бөлмелер болады. Жоба құны 1,4 миллиард теңге. Мектеп алғашқы оқушыларын жаңа оқу жылында қабылдамақ. Здесь для младших классов получается маленький спортзал. Еще как мини, да, мини спортзал. А этот душевые есть? Душевые, да, тоже. Облыс әкімі барған келесі нысан нөмірі 15-ші мектеп. Былтыр мектеп басшылығы үш ауысыммен оқу мәселесін шешу үшін мектепке тағы бір ғимаратты жалғастырып салуды сұраған болатын. Осы мақсатта облыс әкімінің тапсырмасымен 50 миллион теңге бөлінді. Екі қабаттан тұратын жапсарлас ғимаратта жаңа кабинеттер, сонымен қатар оқушыларға арналған ағаш және тігін шеберханалары орналасқан. Мұндағы жұмыс барысын көрген әкім оқушылары Мұқағалидің өлеңдерін жаттап жатқан әдебиет үйірмесіне де бас сұқты. Жалпы өзі топта 15 оқушы бар. Мұқағали тануда былтырғы жылдан бастап оқушылар өзінің қызығушылығымен мұнда оқыған қатысады. Жалпы бұл балалар облыстық семинарларда да бірнеше рет 25 өлең тартып өтті. Неғұрлым көп Мұқағалидің өлеңдерін жаттайды, соған өздері көп дүниені білесіңдер. Мұқағали ақын әйгілі болды. Мұқағалидің қалай ән жазғанын, қалай таза өмір сүргенін, өмірге ұмтылғанын сондықтан көбірек оқыңдар, көбірек айтыңдар. Бұдан басқа әкім тұңғыш президент атындағы саябақтың жанында орналасқан аквапарктың құрылыс барысымен танысты. Жобада үш ашық хауыз, аттракциондар, сырғанайтын төбешіктер, жағажай аумағы қарастырылған. Айгүл Байменова, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.